Тахауи Ахтановтың күйаңызы романында мынандай ғажайып оқиға келтіріледі. Кенет су алып қалған жырада жалғыз нар көрінді. Нардың түрі жүдеу, бүйірі солып өркеші қамшылар жағына қисая бастаған. Тамыры құраған ағаштай семіп, кішірейіп бара жатқан ірі тұлғасы, күйіс қайырмай, қыбыр етпей тұрған мүсәпір бейнесі, әсіресе телміре қараған жасқа толы үлкен мөлдір көзі екі күйшіге қатты әсер етті. Төбе құйқаны шымырлатып, нар зарлап боздап барады. Бота сөлген бозынген деп, күбірледі Естемес, атын тебініп қозғала беріп. Көрмейсің бе, бота сөлген ғой аруананың, зары қандай ащы еді. Түйе деген жануар баласын адамнан артық жоқтайды. Иә, саналы адамдардың перзентінен безінген осынау жан түршігерлік оқиғаларының ортасында жануарлардың төлі үшін басын ажалға тіккен жан кештілігіне таңғалмасқа шараң жоқ.